Уралдағы саңыраулар кәсіпорының басшылығы Қазпошта акционерлік қоғамымен соттасып жатыр. Маусым айының басында олар тазалық жұмыстарын атқару бойынша келісім шарт жасаған. Яғни осы келісім шарт аясында саңыраулар қоғамына қарасты қала мен аудандардағы мекемелерден 60 адам Қазпошта ғимараттарын жинастыру мен тазарту бойынша қызмет көрсетуге келіскен. Бірақ арада 10 күн өткенде жұмыс беруші тарап олардың қызметіне көңілі толмайтын желеу етіп, бұл келісімді бір жақты түрде бұзады. Ал жұмысшылар бұған қарамастан өздеріне тиесілі істі атқара берген. Алайда Қазпошта жұмысшылардың табанақы маңдай термен тапқан жалақысын беруден бас тартады. Мүгедектерге істеген жұмыс үшін қаражатты өз қалтасынан төлеуге мәжбүр болған саңыраулар қоғамы мекемесінің басшысы ақыры сотқа жүгінуді жөн көрді. Міне содан бері де 4 ай өтті. 2 рет сот отырысы болған, бірақ тараптар тартысының тоқтар түрі жоқ. Ешқандай не ақша түсірген жоқ біздің 2 миллион жарымдай біздерге ақша жаңағы талап қойдық. Өзіміздің жоғалған ақшамызды шарт бойынша олар оған жауапты берген жоқ, ешқандай іштен айтқан жоқ бізге, іштен алған жоқ біздің. Жей тұрғанмен біздер жаңағы өзіміз жұмысшыларымызға жаңағы ақшаларын бердіген бе ақын. Привлекаемые сотрудники из СОМ не были инвалиды. Арызданушы тарап ұсынған қызметкерлер арасында мүгедектер болған жоқ. Және ол тендерге қатысқан кезде 2 компанияны ұсынған. Нәтижесінде осы 2 компанияның еншілес екендігін, яғни олардың заңды иесі бір адам болып шыққанын анықтадық.